Ә, саламатсыздар ма балалар онлайн сабаққа қош келдіңіздер ә, жалпы біз өткен тақырыпта өсімдіктер дүниесі жануарлар дүниесіне және адам анатомиясына қысқаша тоқталған болатынбыз иә бүгін енді генетика тақырыбына қысқаша тоқталайық жалпы генетика дегеніміз не осы генетикаға үлес қосқан ғалымдар және менделдің заңдарын ә, сіздерге қысқаша түсіндіріп беретін боламын нақты да анық түсіндіріп беретін боламын өйткені осы мендельдің заңдарына байланысты есептер көп кездеседі қазір білесіздер қаңтар айының тестінде де қазір балалардың көбі осы генетикаға қатысты есептердің тестте көп келуіне байланысты өтініштер айтып жатыр екен жақсы онда жалпы генетика дегеніміз не генетика деп отырғанымыз тұқым қуалаушылық пен өзгергішікті зерттейтін ғылым саласын генетика деп атаймыз мына естеріңізде болсын тұқым қуалаушылық пен өзгерішікті зерттейтін ғылым саласы жалпы қараңыздар тұқым қалаушылық деп отырғанымыз ата ата ананыңдан берілетін белгі ұрпағына берілетін белгіні біз тұқым қалаушылық деп атаймыз яғни былай айтып жатады иә атасының аузынан түсіпкендей болыпты немесе нағашыларына ұқсапты деп біреуді оқсатып жатады демек қарасаңыздар бұл белгі берілді деген сөз ата енеден балаға бір белгінің берілуі бұл тұқым қаалаушылық немесе тұқым қалаушылықты былай түсірейікші сиыр бұзаулайды жылқы құлындайды ә, қой қозылайды иә ұрпақтары білесіздер сиыр құлындамайды ғой сиыр қозыламайды сиыр бұзаулайды былайша айтқанда тұқым қулаушылық деп отырғанымыз осы ал енді өзгергіштік өзгергіштік деп отырғанымыз мысалы қараңыздаршы сіздер ә, әке шешелеріңізге ата аналарыңызға жүз пайызға ұқсайсыздар ма әрине ұқсамайсыздар иә әрине ол кісілерден де белгі аласыздар бірақ өздеріңізде а, оқсамайтын белгілері бар міне бұл өзгергіштік яғни өзгергіштіктің екі түрі бар тұқым қуалайтын өзгергіштік және тұқым қуаламайтын өзгергіштік жалпы генетика деп отырғанбыз осы а, тұқым қуалаушылық пен өзгеріштікті зерттейтін ғылым саласын генетика деп атаймыз енді генетиканың даму тарихына келейік ең біріншісі бізде григорь мендель генетиканың дамуына үлес қосқан маңызды ғалым десе біз осы мендельді айтамыз себебі ә, мендельдің өмірбаянынан қысқаша білулеріңіз керек ә, ол не үшін тәжірибеге асбұршағын алды деген сияқты сұрақтар болады иә тестте де білесіздер себебі ә, мендельдің асбұршақты алудағы себебі ә, асбұршақтың пішіні жеті түрлі пішіні бар ә, яғни жемісінің түсі пішіні ә, немесе сабағының ұзындығы гүлінің түсі деген сияқты иә жеті түрлі айқын белгімен ажыратылады сонымен бірге ә, осы асбұршақтан жиырма екі сорт табуға болады екен жиырма екі сорт алуға болады жиырма екі сорты бар деген сөз асбұршақтың және оңай тозаңданады айқас тозаңданады сонымен бірге ә, тіршілікке бейім былайша айтқанда қолайсыз жағдайда да өсе алады оған көп тыңайтқыштың немесе қатты бір күтімнің қажеті жоқ өне береді деген сөз иә былайша айтқанда сондықтан жалпы генетикаға үлес қосқан ғалым Григорменде менден мендельдің үш түрлі заңы бар осы үш түрлі заңмен өсімдікке қатысты генетикалық есепті де шығаруға болады жануарға қатысты генетикалық есепті де шығаруға болады адамға қатысты генетикалық есепті де шығаруға болады ал одан кейін екіншісі бізде бетсон а, бетсон генетика деген терминді ғылымға енгізді қараңыздар бұл жерде генетиканың даму тарихына үлес қосқан ғалым григор мендель болатын болса генетика деген терминді ғылымға енгізген ғалым ол бізде бетсон а, бұл ғылымның аты генетика болсын деп енгізген ғалым ал одан кейін қараңыздар югансен югансен ген генотип және фенотип деген ұғымды ұсынған ғалым ген деп отырғанымыз білесіздер днк ның бір үзіндісі бір бөлігі бөлшегі ол мүмкін бір көздің түсіне жауап беруі мүмкін мүмкін шашыңыздың бір түсіне жауап беруі мүмкін иә бірге немесе бірқанша ген бір белгіге жауап беру мүмкін ал генотип деп отырғанымыз ата анадан берілетін қасиет жәнеі ішкі сыртқы қасиеті ол генотип ал фенотип деп отырғанымыз көбінесе сыртқы көрінісіміз иә біз кімді қалай көреміз сары жасыл мысалы бұршақтың түсі ол фенотип деген сөз қазір есеп шығару барысында бұны ә, толықтай таныстыратын боламыз одан кейін томас морган ә, томас морган тұқым қуалаушылықтың хромосомалық теориясын ашқан ғалым Ә, тәжірибеге нені алды десе дроз фила шыбынын алды иә джеміс шыбынын алды оның хромосомалы каплоидты хромосомасын диплоидты хромосомасының төртеу болатындығын гаплоидты хромосомасының сегіз болатындығы және оларды бір бірімен шағылыстырды бұдандастырды жалпы генетиканы білесіздер генетикаға қатысты есептер көбінесе сөзбен беріледі сондықтан біз міндетті түрде мына терминдерді түсініп алуымыз керек ұғып алуымыз керек генетиканың не екенін білдік өіті зерттейтін ғылым ал ген деп отырғанымыз ағзаның белгілері мен қасиеттеріне жауап беретін днк ның ә, бір бөлігі днк молекуласының бір бөлігі геном бір түрге жататын ағзалардың гаплоидтық жиынтығын геном деп атаймыз бір түрге жататын ағзалардың гаплоидтық жиынтығы иә ал генотип ата енеден берілетін белгі тұқым қуалайтын белгілердің жиынтығын генотип деп атаймыз генотип қазір есеп шығару барысында түсінетін боласыздар әлелді енді мынаны түсініп алыңыздар әлелді әлелді деп отырғанымыз гомолог хромосомасында гомологиялық үлскісінде орналасқан гендердің әртүрлі күй жағдайы деген мысалы ол доминантты болуы мүмкін немесе рецессивті болуы мүмкін деген деп отырғанымыз осы яғни хромосомада орналасқан гендердің жағдайы одан кейінгі гомозиготалы гомозигота деп отырғанымыз қараңыздаршы бірыңғай белгі гомо деп отырғанбыз яғни осы оқсас әлелді гендердің жұп гендері жұп гендер ұқсас гендері мысалы екеуі бірдей доминантты үлкен а болуы мүмкін немесе екеуі де ре кіші а болуы мүмкін гомо деп отырғанбыз ұқсас гендер деген сөз түсінікті ғой ұқсас гендерді гомо деп атаймыз қараңыздаршы ә осы есеп былай беріледі мысалы гомозиготалы әкесінің қаны екінші топ гомозиготалы шешесінің қаны гетрезиготалы үшінші топ бұлардан қандай ұрпақтар дүниеге келеді деген сияқты сұрақ болады иә демек сол кезде біз гомо зигота дегеніміз не екенін жаза алуымыз керек екі бірдей оқсас кен гомозиготалы доминантты десе екі бірдей жуан әріппен жазамыз үлкен әріппен жазамыз ал гомозиготалы ә... рецессивті десе әлсізген деген сөз біз оны екі ұқсас кіші әріппен жазамыз одан кейін гетерозигота зигота қараңыздар гетерозигота зигота деп отырғанымыз аралас гетерозигота зигота яғни бір үлкен бір кіші деген сөз бір үлкен бір кіші деген сөз иә бұл жерде яғни аралас кен деген сөз гетерозигота зигота деп отырғанымыз аралас кен ә, бұл жағы түсінікті деп ойлаймын енді қараңыздар жасуша өсімдіктің жасушасы бар жануардың жасушасы бар ұқсастықтар және айырмашылықтары бар иә білесіздер жалпы өсімдік болсын жануар жасушасында болсын маңызды аргоноидтардың бірі яғни өсімдік жасушасының қабықшасы немесе жануарларда плазмалық жарғақша дейміз және ситоплазма ядро бұл үшеуі өсімдіктің болсын мейлі жануар жасушасында болсын маңызды аргоноидтар соның ішінде ядро ядро қараңыздар қос қабатты мембраналы ә, көбеюге қатысатын және бүкіл жасушаның тіршілігіне қатысатын маңызды аргоноид ә, ядроның ішінде орналасады кариоплазма болады Кариоплазмада ядрошық пен хромосомалар орналасады енді қараңыздар хромосома иә хромосома хроматин жіпшелерінен тұрады егер оны тарқататын болсақ мынандай бөлігін біз днк яғни днк ның осы бір үзіндісін ген деп айтамыз бір үзіндісін ген деп айтамыз бұл сіздің көзіңіздің түсіне жауап беруі мүмкін немесе шашыңыздың түсіне жауап беруі мүмкін бір біркелгі немесе бірнеше белгі бірігіп ген бірігіп бір белгіге жауап беруі мүмкін ал фенотип дейміз фенотип деп отырғанымыз қараңыздар фенотип деп отырғанымыз яғни біз кімді қалай көреміз ол фенотип болады Мысал айтайын иә көз қара көз көзгі? Кө көк көз бұл фенотип біз қара көзді көрдік көк көзді көрдік немесе мысалға айтамыз иә жас ұлан бойының биіктігі бірде жетпіс бес ә, сарғыштау өңі сарғыштау ә, шашы қоңырқай түсті көзі ә, қара деп айтатын болсақ бұл фенотип кімді қалай көреміз қалай суреттейміз бұл фенотип болады ал генотип деп отырғанымыз қараңыздаршы ата енеден берілген гендер яғни көк көз болу үшін білесіздер қандай екен рессипті гомозиготалы белгі берілетін болса қара көз болу үшін ата енеден берілетін белгі ол гомозиготалы доминантты мен рист, ә, гетерозиготалы. осы екеуінен қара көз пайда болатындығы бұл генотип белгі арқылы жазылады Ген, генотип қашанда белгі арқылы жазылады ал фенотип деп отырғанымыз түс иә өсімдіктің мысалы жасыл бұршақ сары бұршақ дейтін болса ол фенотип түсін айтатын болсақ сонымен бірге мынандай белгілерді біліп алыңыздар аналық белгі шолпан белгісі аталық белгі марс белгісі парента ата ана белгісі икс белгісі немесе көбейту белгісі бұл будандастыру белгісі f ұрпақ f бір бірінші ұрпақ f екі екінші ұрпақ f үш үшінші ұрпақ деген сияқты кете береді иә ал бұл доминантты белгі қашан да доминантты белгі үлкен әріппен жазылады басқа әріппен жазылады доминантты белгі біз оны ұмытпауымыз керек есеп шығарған кезде міндетті түрде доминантты белгінің басқа әріппен жазылатынын білуіміз керек ал одан кейін рецессивті белгі рецессивті белгі деп отырғанымыз әлсіз белгі деген сөз иә ол қашанда кішкентай әріппен жазылады ол өзіңіз білесіз кішкентай а кішкентай в кішкентай с немесе кішкентай д деген сияқты кіші әріппен беріледі қашанда ал доминантты гомозиготал жаңа бұны түсіндіріп кеткенбіз доминантты гомозиоталы ұқсас дәлелдегендер деген сөз оқсас гендер екеуі бірдей доминантты үлкен әріппен жазылады қашанда ол екеуі бірдей үлкен а болуы мүмкін екі үлкен в болуы мүмкін ол әрқалай болады иә ал ресисипті белгі гомоиготалы ресисипті дейтін болсақ ол екеуі ұқсас бірақ кіші әріппен беріледі біз осы таңбаларды міндетті түрде жаттап алуымыз керек ал гетра деп отырғанымыз қараңыздар араласкен кен біреуі үлкен доминантты біреуі ресисипті басыңқы деген сөз аралас кен екеуі араласып келді деген сөз бұл ресипті белгі енді осыған қатысты мендельдің заңдарына байланысты есептерді көрейік мендельдің заңы бірінші заңы қараңыздар бұл қараңыздар гомо зиготалы сары бұршақпен доминантты сары бұршақпен гомозиготалы ресипті жасыл бұршақты бір біріне будандастырсақ эффр яғни бірінші ұрпақтан не қандай ұрпақ шығады дейді қараңыздар біз ең әуелі гометаларға ажыратып алуымыз керек бұл гометаға ажырату белгісі гомета қараңыздаршы ұқсас гендерден бір ғана гомета алуға болады ұқсас гендерден бір ғана гомета алуға болады бұл жағы сондай ұқсас кендерден бір ғана гамета аламыз енді бұл екеуін бұ, бұдан да болсақ міне бірінші ұрпақ бізде дүниеге келді бірінші ұрпақ бірінші ұрпақ қандай екен сары қандай ресисипті гетрезиготалы гетре зиготалы сары бұршақ пайда болады екен бірақ не үшін сары болды өйткені бізде доминантты белгі қандай еді а ол қашанда доминантты басқа әріппен жазылған сол себепті бұның ішіндегі жасыл түс қандай жасырынып қалды деген сөз біз бұны яғни генотиптер мен фенотиптерін ажырататын болсақ генотиптері қараңыздаршы гені қандай ген екен гені гетре аралас ген екен ал фенотип деп отырғанымыз мен жаңа айттым түсін білдіреді біз кімді қалай, қандай көрдік соны бұл фенотип болады иә қандай түс көріп тұрмыз сары жүз сары және гетро зиготалы болады егер файз бойынша есептейтін болсақ бұны мендельдің бірінші заңы біркелікілік заңы деп атаймыз ал одан кейін мендельдің екінші заңына байланысты біз жаңа бірінші ұрпақты алдық осы бірінші ұрпақты өз өзімен будандастырамыз бірінші ұрпақ бізде гетре зиготалы сары тұқым болды енді осыны өз өзімен будандастыратын болсақ қараңыздар гаметаға ажыратуды міндетті түрде біліп алыңыздар гаметаға ажыратамыз екі түрлі бұл жерде екі түрлі гамета шығады иә білесіздер өйткені бұлар гетре зиготалы яғни оқсас гендер емес аралас гендер сол себепті бұлардан екі түрлі гамета шығады енді қарайық f екі бізге екінші ұрпақты тап дейді екінші ұрпақта бұлардың генотиптері мен фенотиптерін ажырат дейді қараңыздар бұл фенот деген ғалым ойлап тапқан фенот деп атаймыз бұл жерге келіп орналастырамыз міне қараңыздар яғни бұл белгіні әкеп. бұл жерге көшіріп жазамыз білесіздер иә тура солай мына жақ белгіні әкеп былай көшіріп жазамыз түсінікті ғой енді бұларды бір бірімен қосамыз яғни бізде қандай белгі шықты гумо зиготалы сары түс пайда болды және қосамыз қандай түс болды гетре зиготалы бірақ сары түс не үшін сары түс өйткені а, үлкен а доминанттылық көрсетіп тұр басыңқы белгі көрсетіп тұр дәл сол сияқты қараңыздар бізде де гетре ә, сары түс пайда болды соңында қараңыздар гомо зиготалы жасыл түс пайда болды гомо зиготалы жасыл жасыл бұршақ пайда болды иә демек бұны мендельдің екінші заңы ажырау заңы немесе гаметалар ә, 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 тазалық заңы деп атаймыз өйткені мына жасыл бұршақ қайтадан бұл жасыл бұршақ қайтадан қайтып келді біз бірінші ретінде осы жасыл бұршақпен мына сары бұршақты будандастырған болатынбыз ол кезде бізде мынандай гетрозиготалар пайда болған болатын енді осы екі гетроны қайтадан қосқан кезде мына жасыл бұршақ қайтадан қайтып келді бұл гометалар тазалығы немесе ажырау заңы деп аталады енді бұларды қараңыздар ә, фенотиптері неше фенотиптер қанша деп сұрайды сіздерден қараңыздар біз неше түсті көріп тұрмыз үш сары түсті көріп тұрмыз және бір жасыл түсті көріп тұрмыз демек фенотипі үштің бірге қатынасы деген сөз ал генотип қандай гендерді көрдік гомозиготалыдан біреу ал гетре зиготалылардан қараңыздаршы мына жерде мында біреу мұнда біреу көріп тұрмыз гетреиоад екеу иә ал гомозиготалы ресиптен біреу көріп тұрмыз деген сөз демек бұлардың генотиптерінің қатынасы қараңыздар бірдің екіге екінің бірге қатынасы болады мынау біреу мынадан екеу көріп отырсыздар ғой және мынадан біреу яғни бірдің екіге екінің бірге қатынасы сіздерден қатынас бойынша сұрайды немесе пайыз бойынша сұрайды иә пайыз бойынша жалпы мынаны жүз пайыз деп алатын болсақ жалпы барлығын жүз пайыз деп алатын болсақ қараңыздаршы пайыз бойынша сұрайтын болса былай жазамыз а бізде мынау қанша пайызын алу керек жүз пайыздың жиырма бес пайызын алады жиырма бес пайызын алады ал мынадан екеуі бар деген сөз жиырма бесті жиырма беске қоссақ қанша болады елу пайыз болады деген сөз ал мынадан жиырма бес пайыз деген сөз осылай пайыз бойынша да сұрау мүмкін немесе қатынас бойынша сұрайды а, бұл енді мендельдің екінші заңы ажырау заңы немесе толымсыз доминанттылық Заңа. ал одан кейін бізде қараңыздар мендельдің үшінші заңы бойынша ди гибридті будандастыру иә мендельдің заңдары бойынша білесіздер моногибридті будандастыру дигибридті будандастыру және полигибридті будандастыруға қатысты есептер шығаруға болады енді қараңыздаршы бізде ди гибридті будандастыру ди гибридті деп отырғанымыз екі белгісі бар дараларды будандастыру екі белгі қараңыздар мен сіздерге айтайын мынау бірінші белгі өйткені екеуі бірдей түсті білдіріп тұр көріп тұрсыздар ғой яғни екеуі де бірдей түсті білдіріп тұр сары немесе жасыл түсті білдіріп тұр ал мына екеуі бір белгі мынау екінші белгі былайша айтқанда қандай тегіс бұдыр. бұлар пішінін білдіріп тұр түсінікті ғой міне осы екі белгі бойынша будандастыруды айтамыз қараңыздар біріншісінде қалай оқимыз бұны оқыған кезде гомо зиготалы сары тегіс сары тегіс бұршақпен қараңыздар гомо зиготалы жасыл бұдыр бұршақты бір біріне будандастыратын болсақ ефтір ұрпақта қалай болады біз ең әуелі гаметаларға ажыратамыз қараңыздар гаметаға ажыратуды мұқият біліп алыңыздар Ә, кейде есеп осылай гометаға ажырат деп те де ғана келеді иә білесіздер гометаға дұрыс ажырата алмасақ есебіміз арі шықпайды яғни ұқсас гендерден бір ғана гомета шығады яғни мына екі үлкен а болатын болса одан бір ғана доминантты а белгі шығады деген сөз тура осылай гометаға ажыратып аламыз енді бірінші ұрпақта бізде қараңыздаршы бірінші ұрпақ қалай шықты яғни бұл екеуін қосамыз иә бірінші ұрпақта бізде қандай түс пайда болды сары тегіс бұршақ пайда болды е бірде бізде сары тегіс пайда болды деген сөз енді бізден еф екіні сұрайды екінші ұрпақта қалай болады дейді енді екінші ұрпақта қараңыздар бұл қайдан пайда болды деп тұрсыздар ғой қараңыздар былай қосамыз және былай қосамыз а мен екі рет қосып шығамыз иә үлкен в ға және үлкен кіші в ға және кіші а ны да үлкен в және кіші в ға қосып шығамыз сол кезде ә, мынандай гметаларды ажыратуға болады енді тура осын апарып көлденеңнен тігінен көшірмесін жазамыз қараңыздар тура осы міне көріп отырсыздар ғой тура осыны тігіне көшіріп жазамыз яғни мына жағына аталық дейтін болсақ былай аналық мейлі орны ауыса да береді бірақ тура осылай көшіріп жазамыз иә енді бұларды қосып көрейік қараңыздар біріншісінде қалай болады былай қосамыз қараңыздар үлкен а үлкен а үлкен в үлкен в енді екіншісінде қараңыздар тура солай үлкен а үлкен а үлкен в кіші в қарап отырсыздар ғой үлкен а үлкен а үлкен в кіші в тура осылай барлығын қатарымен қосып шығамыз бұнда да сондай бірақ қараңыздар кіші үлкен а кіша және үлкен в үлкен в бұнда да сондай үлкен а кіша үлкен в кіші в енді екіншісі екінші қатарында тура тура осылай барлығын қосып шығамыз иә тура осылай қосып шығамыз яғни екінші қатарында мынамен былай қосып шығамыз сол кезде былай пайда болады Барлығы осылай қосып шығамыз үстіп барлығын қосып шығатын болсақ қараңыздар енді қараңыздар тура осылай будандастыруға болады шағыстыруға енді бұлардан бізден неше сары тегіс яғни фенотиптерін сұрайды фенотиптердің қатынасын сұрайды неше сары тегіс бар неше жасыл тегіс бар неше сары бұдыр бар неше жасыл бұдыр бар осылардың ара қатынастарын тап дейді қараңыздар Не, но сары тегіс білесіздер сары тегіс себебі доминанттылық көрсетіп тұр және тегіс пішіні бар мынау сары түс доминанттылық қашанда үлкен а әрпі сары түсті білдіреді доминантылықты білдіреді тура сол сияқты мынау да сары тегіс көріп отырсыздар ғой иә және мынау да сары тегіс сары тегіс бұл да сары тегіс демек сары тегіс бізде бір тоғыз тоғыз сары тегіс бар екен ал сары бұдыр қараңыздаршы мынау сары мына пішіні қандай бұдыр деген сөз иә будыр деген сөз сары бұдыр турасда сары будыр сары бұдыр садыр бұдырдан үшеу сары, бұдыр. сары, сары тегістен тоғыз ал одан кейін жасыл тегіс қараңыздар жасыл жасыл тегіс жасыл тегіс өйткені тегістің үлкен в әріпі доминанттылық көрсетіп тұр тегіс доминанттылық көрсетіп тұр бұдырды басып тұр сондықтан бұны сары ә, жасыл тегіс деп атаймыз тура солай жасыл тегіс ең соңында жасыл бұдырдан біреу бар екен демек бұлардың фенотиптерінің қатынасын таптайтын болсақ қараңыздар тоғыздың үшке үштің үшке және үштің бірге қатынасы шығады екен фенотиптер немесе қараңыздар иә дұрыс тоғыздың үшке үштің үшке үштің бірге қатынасы шығады екен бұл енді мендердің үшінші заңы тәуелсіз тұқым қуалау заңы деп аталады тура есеп қараңыздаршы менделдің осы үш заңы бойынша беріледі ол мейлі өсімдік болсын мейлі жануар болсын немесе адам болсын барлығында осы менделдің заңдары бойынша беріледі енді қан топтарына байланысты есептер келеді қараңыздар қан топтары біз ең қан топтарын ажыратып алуымыз керек бірінші қан топ о тип деп атаймыз қараңыздар екеуі де бірдей қандай гомозиготалы ұқсас гомозиготалы бірінші топ бірінші топ кімге қан береді білесіздер иә барлығына береді кімнен қанды алады өзінен қана алады сондықтан бірінші топ Ақ көңіл деп атасақ болады ал екінші қан топ екінші қан топтың екі күйі бар екі жағдайы бар бірі гомозиготалы көріп отысыздар ғой гомозиготалы ұқсас екіншісі гетрозиготалы түрі бар екінші қан топтың екі түрі бар Гомозиготасы және гетре зиготасы енді қараңыздар бұл екінші топ кімге қан береді екінші топ қан береді төртке береді және екіге береді ал кімнен алады бірден алады және өзінен екіден алады үшінші қан топ оның да тура ұқсас гомозиготасы және гетерозиготасы бар енді қараңыздаршы үшінші қан топ ә, кімге қан береді үшінші қан топ төртке береді және өзі үшке береді кімнен алады бірден алады және үштен алады ал төртінші қан топ қарасаңыздар гетерозиготалы аралас гетерозиготалы да бұл төртінші топ ешкімге қан бермейді тек барлығынан алады бірақ ешкімге қан бермейді өз өзіне ғана қан бере алады сондықтан да төртінші топты өзімшіл топ деп атаймыз енді осыған қатысты есеп береді қараңыздар бірінші есеп берісін оқиық. қан тобы екінші топтағы ер адам дейді қан үшінші топтағы әйелмен отбасын құрды дейді егер ер адамда әйелде гетрезиготалы болса дейді мына жерде мықтып гетрезигота дегенненкейін еске түсіріңіздер иә қандай және гетрезигота екінші топтың үшінші топтың гетрезиготасы қалай белгіленетін еді соны бірден еске түсіріп алуымыз керек болғанда генотиптері қандай болады дейді осы бұлардың ұрпақтарының генотиптері қандай болады дейді екінші топ пен үшінші топтағы ер мен әйел үйленген кезде гетрезиготала иә бұлардан шығатын ұрпақтардың қан топтарын сұрап тұр қараңыздар ең әуелі белгісін жазып аламыз қараңыздар екінші топ гетреигота ао о үшінші топ гетро вво болады бізде енді осылардан қандай ұрпақ шығады дейді тура солай үстіне жазамыз мына қараңыздар аталықты ао аналық вво о гетрез жазамыз осы феноттар бойынша шығарамыз иә бұл өт бізге оңай болады енді бұдан шығады яғни төртінші топ шықты көріп отырсыздар ғой төртінші топ пайда болды ә, өйткені а в бізде төртінші топ иә гетреталы төртінші топ, топ. одан кейін қандай ао нешінші топ екінші топ гетрезгтаы екінші топ, топ ұрпақ дүниеге келді тура солай во нешінші топ үшінші топ гетрезиг оталы ал о қандай еді гомосиготало ол бізде бірінші топ болады демек а, бұндай ата ана үйленетін болса бұндай ерлі зайыптылардан төрт қан тобы бар ұрпақ дүниеге келеді екен бірінші екінші үшінші төртінші топ бар ұрпақтар дүниеге келеді екен а, демек есеп тағы былай да берілуі мүмкін яғни осындай ұрпақтарын беріп қояды да бұлардың атанасын анасын тап дейді тура осылай иә енді қараңыздар бұл жерде осы гемофилия гемофилия деп отырғанымыз білесіздер қан ұйымайтын ауру а, бұл көбінесе ер адамдарда болады қан ұйымайтын ауру енді қараңыздар сау әке дейді тасымалдаушы осы аурумен тасымалдаушы ауырмайтын ана бірақ тасымалдап алып жүр деген сөз сондай әйелмен үйленген кезде олардан ұрпақтарында осы гемофилия ауруымен ауыратын ұрпақтың дүниеге келу мөлшері дейді солай сұрайды сіздерде сау әке қараңыздаршы ер адамның хромосомасы икс игрек болады демек иксі де игрегі де сау деген сөз бірақ ер адамның иксі қашанда доминантты болғанмен игрегі әлсіз болады рецессивті болады енді қарайық әйел адамда әйел адамдыкі икс икс болады хромосомасы бірақ бұл жерде осы икс икс екеуі де доминант мықты белгі бірақ бұл жерде ы ә, әйел адам бір екісі бұл ауруды алып жүр өзінде бұл аурумен ауырмайды бірақ генінде бар алып жүр деген сөз иә тасымалдап алып жүр деген сөз демек бұл әйелдің әкесінде бұл ауру бар деген сөз осы ыыы ә, әкесінен келген деген сөз бұл ауру бұл өзінде байқалмайды бірақ жасырын жүр енді бұл сау ер, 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 ер адаммен үйленгеннен кейін бұлардың ұрпақтарында осы аурудың пайда болу үлесін сұрап тұр бізден қараңыздар ең бірінші рет қосамыз x пен ауру ті қосамыз қараңыздар иә x пен ауру x. демек x-x, x деп -X, x -X отырғанбыз бізде x x деп отырғанбыз қыз бала біреуі мынау ауру деген сөз көріп отырсыздар ғой мынау ауру деген сөз демек тасымалдаушы қыз бала дүниеге делді екен әрине бұл екеуі де икс икс болғандықтан екеуі де доминантты болғандықтан бір бірін баса алмайды көріп отырсыздар ғой демек әйел адам оымен ауыр, ауырмайды тек денесінде ғана сақтап жүр хромосомасында сақтап жүр деген сөз сондықтан тасымалдаушы қыз бала дүниеге келеді ал одан кейін және мына икс пен ер адам мына әйел адамның мына иксін беретін болса екеуі бұдан екі икс екеуі де сау демек сау қыз бала дүниеге келеді деген сөз да хромосомалық екеуі де сау доминант екеуі де доминантты ал одан кейін қараңыздар енді ер адамның игргі әйел адамның ауру ін берді әйел адам ауру X хромосомасын берді ер адам сау Y-ін берді енді бізде науқас ұл бала дүниеге келеді икс игрик көріп отырсыздар ғой икс не үшін соңына жазылады себебі y яғни біз үлкен а кіші а деп жазамыз ғой дәл сол сияқты үлкен а ик болатын болса кіші а игрек деген сөз яғни әлсіз белгі деген сөз сондықтан да науқас ұл бала дүниеге келеді өйткені ауру белгі мына әлсіз белгіні басып кетеді доминанттылық көрсетіп тұр сондықтан науқас ұл бала дүниеге келеді ал одан кейін игрек пен бұл сау икс қосылатын болса сау ұл бала дүниеге келеді енді бізден бұлардың аурудың ара қатынасын немесе үлесін пайызбен сұрау мүмкін сондықтан егер жүз пайыз деп алатын болсақ барлығын білесіздер иә жүз пайыз деп алатын болсақ қараңыздар сауыл сау немесе сауыл 25%, бес пайыза жиырма бес пайыз қазір қараңыздар яғни сауыл мен сау қыз екеуін қосатын болсақ елу пайыз деген сөз елу пайыз сау ұрпақ дүниеге келеді және 25% бес пайыз тасымалдаушы ұрпақ дүниеге келеді ауырмайды бірақ тасымалдап алып жүр деген сөз бұның келесі ұрпағына беріледі деген сөз және 25% бес ауру ұл бала дүниеге келеді екен сондықтан а, бұл мен ауыратын а, ұрпақтың дүниеге келу мөлшері жиырма болады екен жалпы бүгінгі тақырыбымыз осы генетикаға қатысты есептер жалпы барлық қандай есеп болмасын ол менделдің заңдарына сай шығарылады сондықтан біз міндетті түрде бірінші рет осы термин атауларын білуіміз керек қағидаларын және шартты белгілерді білуіміз керек сол арқылы ғана есепті шығара аламыз сонымен бірге және гаметаларға ажырата алуымыз керек жақсы онда бүгінгі сабағымыз осы араға дейін болсын келесіде бұл генетика есептерінің тағы жалғасы болады тұқым қуалаушылыққа байланысты днк ның құрылымына байланысты генетикалық есептер болады онда келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар